Ақтөбелік кәсіпорындарда еңбекті қорғау және қауіпсіздікті күшейтуге арналған жаңа жоба жүзеге аса бастады. Жұмысшыларды жазатайым жағдайлардан қорғауға арналған бұл бастама болашақта ірі және шағын компанияларды толық қамтуы тиіс. Бейбіт Нұртаев саналы ғұмырын Ақтөбе ферроқорытпа зауыты жұмысына арнап, денсаулығына байланысты зейнеткерлікке ерте шыққан. Бірақ 34 жылдық еңбек өтілін ескерген кәсіпорын басшылығы өндіріс желісін үйде отырып бақылауды ұсыныпты. Өңірдегі алпауыт компанияның ісіне жетік білетін тәжірибелі маман бірден келіскен. Қазір әр цехта орнатылған бейнекамералар арқылы жұмыс барысын қадағалап, кеткен кемшіліктерді жауапты мамандарға тікелей жолдап отырады. Возникает таких вопросов. Системных ошибок. Кейде жүйелі түрде қателіктердің кететіні жасырын емес. Сондықтан да оның себебін анықтауға мына жоба көмегін тигізеді. Біздің зауытта еңбекті қорғау бөлімі жауапты мамандар да бар. Дей тұрғанмен, бұл тың идея артықтық етпейді. Көп болып қауіпсіздікті бақыласақ, өндірісте қаза табу немесе жарақат алу жағдайлары болмайтыны анық. Сондықтан да халықтық жоба деп аталады. Халықтық бақылау деп аталатын бұл жобаны Ақтөбелік кәсіпорындар арасында алғаш болып ферроқорытпа зауыты іске қосты. Бүгінде 10-нан астам адам өндірістің технологиялық процесін бақылап отыр. Әрқайсысы қажетті жабдықтармен қамтылған. Кезектесіп тәулігіне 4 сағат бақылау жүргізеді. Жоба жүзеге асқалы 2000-ға жоқ кемшілік анықталып, басым көпшілігі жойылған. Нәтижесінде жұмысшылар арасында жарақат алу деректері әлдеқайда төмендепті. Біз қазір бұл жобаны әрбір үлкен Ақтөбе облысы бойынша жұмыс орындарына ұсынып жатырып, бүгінгі таңға 5 жұмыс орындары қабылдады. Біріншіден бір жерде бір қадағалауға сол жұмыс орында өзінің жаңағы жұмыс жасаған зейнетке шыққан, әлде жаңағы бір жұмыс барысында мүгедек алған азаматтарды жұмысқа қабылдап, сол бақылау жұмыстарына кіргізеді. Оған айына жалақы төленеді. Қазір жергілікті өндіріс ошақтары арасында бұл жобаға қызығушылық артқан. Тек соңғы 6 айдың көлемінде өңірдің ең ірі мұнайгаз өндіруші, медицина жабдықтары және кірпіш шығаратын кәсіпорындары көңіл бөліп іске қосқан. Қорытындысы көзге көрініп тұр дейді еңбек инспекциясының мамандары. Мәселен, былтыр облыс кәсіпорындарында 82 жазатайым оқиға тіркеліп, 91 адам жарақат алған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда әлдеқайда төмен көрсеткіш екен. Негізінен ол өндіріс мекемелері, яғни тау-кен саласында құрылыс саласына жасайтын мекемелер бірнеше рет қайталанған жазатайым оқиға. Ақтөбе облысы еңбек инспекция басқармасымен әрдайым нақты жіті бақылауға алынып отыр осы жұмыстар. Өндірістегі қауіпсіздікті бақылау құзырлы органдардың назарында бола бермек. Ал жұмысшыларға төнетін қауіптілік деңгейін төмендету үшін әзірге 30-дан астам ірілі ұсақты компанияға жаңа жобаны енгізуге ұсыныс жасалған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.